әй дейтін ажа, қой дейтін қожа жоқ кейінгі ширек ғасырда қара шұбар жамылғы, сөйлеңдеген сұрықсыздық, келте балақ, қауға сақал, селдір сақал қаладан далаға дейін қаптап кетті. Қазақтың иманды, тәрбиелі, білімді ортасын қара бұлт, дүдамал, діл деген жүрек басып алғандай күй кештік. Ата-анасын тыңдамайтын ұрпақ, ұлт дәстүрін тәрк еткен діндарсымақтар пайда болды. Ең қауіптісі, олар ұрпағын да жат бағытта тәрбиелеуге көшті. Фанатизм мен көрсоқырлық білім жүйесіне ене бастады. Неге қателескенін білмедік, оқыған деген кейбір адамдар шеттен келген шала сауаттылардың жетегінде кеткен ойландырады, қамықтырады. Сирияға соғысқа барып адасқандар трагедиясы сіздерге белгілі. Жусан операциясы арқасында елге оралғандардың көз жасы бәрімізді ойландырды. Діни экспансия тек мұсылман әлеміне қатысты емес, христиан дүниесі де, түрлі басқа да әрлі ұсақты мүләйімсіген конфессиялар да білім жүйесіне ентелегені жасырын емес. Қазір бұл ахуал түзеліп келеді. Әділеттілік, заң мен тәртіп кезеңінде бұрынғы әттеген айға, қараңғылық құшағындағыларға жарық түскендей біраз мәселе реттеле бастады. Конституциядағы зайырлық нормасы осы зәрулікті оңтайлы шешеді, қиындықтан сақтандырады деп сенеміз. Білім жүйесі, жаңашылдық пен даму, ғылым мен технология, инновация алаңы. Бұл өсу мен өріс, шығармашылық пен мәдени ортасы. Дана Абай мен ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы арманы осы. Ендеше білім жүйесіндегі зайырлық пен мәдениеттің ата заңда нақты жазылуы зиялылық дәстүрдің талабы деп есептейміз.